Сәлемет сіздерме, қазір сіздермен мұна берілген өрнекті ұқшымдап, яғни мәнін табай қосының. Ең бірінші мұна косинус 140 градустың өзін жазып байып. Ал енді синус квадрат 10 градус дептір. Синус 10 градус дегеніміз бұл косинус 80 градус. Демек, онда мен түбірдің астындағы синус квадрат 10 градусты мен косинус квадрат 80 градус ретінде жазылам. Ал енді осыдан ә, косинус куб 80 градусты азайтамыз ал бөлшектің бөлімінде синус 20 градус келесі бізге не істеу керек косинус квадрат 80 градусы түбірден шығарып жүретін болсақ ол бізде модульсіз ақ шығып кетеді себебі 80 градус ол бірінші шерек. бірінші шеректе косинустың таңбасы оң сондықтан бұл жерде бізге ешқандай да модуль таңбасы қажет емес бір азайтылған косинус 80 градус қалады ал бөлшектің бөлімінде мында градус ал енді қазір бөлшектің бөлімін жазайық бұның бөлімінде синус 20 градус ал енді мына түбірдің астында тұрған бір азайтылған косинус 80 градусқа назар аударсақ бұл дәрежесін төмендету формуласына келіп тұр ә, сонымен косинус 140 градус градус көбейтілген косинус 80 градус түбірдің астындағыны біз дәрежесін төмендету арқылы жазатын болсақ бұл синус квадрат 40 градусқа тең екен ал енді бөлшектің бөліміндегі мына синус 20 градусымызды жазып қояйық сонымен бұл тең косинус 140 градус көбейтілген косинус 80 градус ал енді келесі көбейтілген түбірдің астындағы екі еселенген синус ә, бұл жерден синусты шығарып жібере салайық сонда бізде синус 40 градус қалады тағы да ешқандай да модуль қажеті жоқ бұл жерге ә, себебі көріп отырғандарыңыздай 40 градус деген бірінші ширек бірінші шеректе синустың таңбасы оң екен ал енді бөлшектің бөліміндегі синус 20 градусын жазып қояйық ә, енді осы жерден біз осы бөлшектің алымында бөлімінде екі еселенген косинус 20 градусқа көбейтіп жібере салайық сонда көбейтіп бөліп жіберсек бұдан бәрібір ештеңе өзгермейді сонымен бөлшектің бөлімінде бізде синус қырық градус шығады екен де синус қырық мына тұрған ә, өрнектер бір бірімен қысқарып кетті сонда бізде тек қана не ғана қалды екі түбір астындағы екі косинус жүз қырық градус жүз қырық градус келесісі көбейтілген косинус сексен градус ал келесісі косинус 20 градус екен. Ал енді осы жерден біз 140 пен 20-ны бір-біріне көбейтіп жібере салайық. Сонда не шығады екен? 2 түбір астындағы 2 осы 2-ді бір-біріне -бір көбейткен кезде 2-ден 1, одан кейін жақшаның ішінде 140-тан 20-ны азайтатын болсақ, косинус 120 градус. Ал енді келесі формула бойынша екеуін ін қосамыз. Косинус 160 градус сонымен міне бұны жабамыз енді осыны неге көбейтуіміз керек косинус 80 градусқа көбейтеміз сонымен екіден 1 мен мына тұрған екі қысқарды енді түбірдің астындағы екі косинус 80 градус көбейтілген косинус 120 градустың мәнін орнына қойып кетейік минус екіден бір келесісі қосылған косинус 160 градус деп ал енді осыдан жақшамызды ашып сонда менде минус түбірасты екі бөлінген екі косинус 80 градус ә, келесі қосылған түбірастындағы екі косинус 80 градус көбейтілген косинус 160 градус деген шықты. Ал енді осы косинустарын көбейті формасын қолданып, косинус 80 градус пен косинус 160 градустың көбейтінісін ашып жазатын болсақ. Сонда косинус 80 градус, қосылған түбір асты екі келесі екіден бір жақшаның ішінде енді екеуін қосамыз екеуін қосатын болсақ косинус 240 жүз қырық градус шығады екеуінің айырымы бізде қосылған косинус 80 градусты береді екен сонымен жақшаны ашып жіберейік минус түбір асты екі бөлінген екі косинус 80 градус қосылған түбір асты екі бөлінген екі косинус 240 градустың мәні минус екіден бірге тең келесі қосылған түбірасты екі бөлінген екі косинус 80 градус сонымен косинус 80 градус және минус косинустар бір бірімен жойылып кетеді сонда бұл есептің жауабы минус түбірасты екі бөлінген төртке тең екен олай болса ең соңындағы жауабын жазып қояйық жауабы минус түбірасты екі бөлінген төрт шықты